Қайырлы күн, құрметті көрермен. Хабар арнасының тікелей эфирінде түскі жаңалықтар. Сіздермен бірге Динара Кунафина, сурдо аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Жаңа ғана келіп түскен ақпарға сәйкес, Қазақстанда коронавирусы жалпы 121 адам жұқтырды. Соңғы 8-ші дерек Алматыда анықталды. Жалпы Нұрсұлтанда 60, Алматыда 48 адам індет жұқтырған. Қарағандыда 4, Жамбыл облысында 3, Шымкентте 2 адамнан вирус анықталды. Ал Алматы, Ақтөбе, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстарында бір-бір деректен тіркеліп отыр. 2 адам емделіп шықты, ал ауруы асқынған бір науқастың өміріне дәрігерлер араша түсе алмады. Індеттің күрт өршуіне байланысты салалық ведомство басшылары халыққа сақтық шараларын мейлінше сақтау қажеттігін ескертуде. Кеше коронавирустан көз жұмған науқас Ақмола облысының тұрғыны болып шықты. 1956 жылы туған әйел елорда іргесіндегі Қосшы ауылында тұрған. Ал толығырақ ақпаратты аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлынан тікелей эфирде сұрап білсек, Дамир, ол адамда аурудың белгілері алғаш рет қашан анықталған? Қайырлы күн, Динара. Иә, 64 жастағы әйелден алғашқы ауру белгілері болғанда ол өзін 22 наурыз күні жайсыз сезінген, сөйтіп жедел жәрдемді шақырып, бірақ дәрігерлердің айтуынша, мына жаңа ғана осында брифинг өтті, дәрігерлердің айтуынша ол күні ешқандай да коронавирустың белгісі байқалмаған дейді. Тек өзінің дене жаңағы қант диабеті болған, қан қысымы жоғары болған. Осының барлығы қосылып, әлсіздік пайда болған, жаңағы тұмаудан емделетін дәрі-дәрмектерді жазып беріп, жаңағы ауруханаға алып кетпеген. Одан кейін 25-і күні әйел адам өзінің дене қызуы 38 градустан асып, дәрігерлерге жүгінеді жедел жәрдемнің көмегіне. Міне сол күні оны көпбейінді облыстық ауруханаға жеткізеді, елордада орналасқан. Алайда 25-ші күні таңертең дәріханаға, ауруханаға жеткен әйел 26-ші күні таңғы уақытта өмірден озады. Дәрігерлердің қойып отқан диагнозы коронавирус індеті деп анықтап отыр. Ал қайтыс болған кісі 13-ші мен 17-ші наурыз аралығында Жамбыл және Алматы облыстарында қонақта болған екен. Сол уақытта ол кісінің қарым-қатынаста болған кісілері қазір адамдар іздестіріліп жатыр. Қазірдің өзінде 11 адам табылыпты, ал отбасы мүшелері бүгін карантинге жатқызылады. Біздегі қысқаша ақпарат осы, алдағы шығарылымдарда толықтыратын боламыз. Рахмет, Дамир. Дамир Берікұлы, біз хабарымызды жалғастырамыз. Жамбыл облысында коронавирус жұқтырған 3-ші адам анықталды. Өңірде бұл жолы инфекцияны Қордай ауданының тұрғындары жұқтырған. Екеуі де Қырғыз елінен келгендігі белгілі болды. Біріншісі 46, екіншісі 24 жастағы қыз бала. 46 жастағы азамат бір күн бұрын отбасы мен көрші елден келген. Қазір бұл отбасының 5 мүшесі карантинге қалынды. COVID-19-ды жұқтырған қыз бала 1996 жылы туылған. Дәрігерлердің айтуынша оның жағдайы қалыпты. Бұл азаматтармен қарым-қатынас болған адамдар анықталып, қазір бақылауда. Анализ алынған, бірақ әлі қорытындысы белгісіз. Нұрсұлтан қаласында автобустарда қолма-қол төлем жасауға тыйым салынды. Бұл туралы қалалық әкімдік хабарлады. Айтуларынша, қазірдің өзінде жол жүру ақысының 98% арнайы карта мен қосымшалар арқылы жасалуда. Сондай-ақ, бүгіннен бастап жолаушылар автобустың алдыңғы есік арқылы кіре алмайды. Ал кешеден бері автобустар кешкі сағат 19:00-ге дейін ғана қатынау режиміне ауысқан болатын. Ескеретін тағы бір жайт, 28 наурыздан бастап қала маңындағы Қосшы, Тайтөбе, Жібек жолы, Талапкер, Қоянды мен Қызыл Суат, Алтынсарин және Нұрлы Саяжай ауылы бағытына қатынайтын автобустардың қозғалысы тоқтатылады. Қызметкерлердің бірі коронавирус жұқтырған адаммен байланыста болғандықтан номері 1-ші автобус паркі карантинге жабылғандығында айта кетейік. 6 сәуірден бастап ел мектептерінде оқушыларды қашықтан оқыту басталады. Білім және ғылым министрлігі мен барлық білім басқармасы жанынан құрылған жобалық ұйымдар әдістемелік ұсынымдар жасау бойынша жұмыстарды жүргізуде. Ұстаздар қауымы да жаңа форматқа әзір. Мұғалімдер мектептегі сабақ кестесіне сай сағатын өткізетін болады. Сондай-ақ карантин кезінде мұғалімдердің жалақысы қысқартылмайды. Бұл туралы білім және ғылым министрінің орынбасары Шолпан Каринова айтты.
Бүгінгіні күнделік ресурсы, білім ленд ресурсы, білім дарын онлайн ресурсы, сабақ кезет, және тағы да басқа ресурстар Қазақстандық, онымен қатар халықаралық ресурстар, Google Classroom, және Zoom, олардың барлығы да тегін деңгейде бүгінгіні қол жетімді болып отыр. Барлық педагогтар осы бар интернет ресурстарды пайдалана алады. Мұғалімдердің ешкімнің жарақысы қысқарылмайды. Осы оқу жоспарына байланысты бекітілген өзінің тарификациялық тізімі бар. Әр мектепте жалақыға байланысты осы жалақы толығымен төленетін болады. Алматының ауруханаларында дәрі-дәрмек тапшылығы жоқ. Бұл жөнінде қаланың бірқатар емдеу мекемелерін тексере барған қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы мәлімдеді. Медициналық бетперде, санитарлық тазалауыш пен дезинфекциялық құралдар қажетті көлемде алынған. Жеке қорғаныш заттар, маскалар, антисептиктер мен этил спиртінің қоры 2 айға жетерлік. Сонымен қатар дәрігерлердің жеке қорғаныш киімдері де жиі ауыстырылады, деді қаланың бас дәрігері. Ал облыс аумағынан қалаға күнде келіп жұмыс істейтін мамандар уақытша тегін жатын орындарға орналастырылуы мүмкін. Қазір қалалық штаб емдеу мекемелерінде жұмыс жасайтын медицина қызметкерлерін бірінші кезекте тұрғын жаймен қамтамасыз ету мәселесін қолға алды. Қаладағы бос қонақжайлардан, хостелдерден және жатақханалардан біздің осы емдеу мекемелерінің басшыларының берген тапсырыстарына, сұраныстарына байланысты тегін тұрғын орнын және ол тұрып атқан кездерде бір мезгіл тамақтарын тегін қамтамасыз ету мәселесі қарастырылып отыр. Өскеменде шетелге барып келген соң денсаулығым сыр беріп тұр деп кол орталыққа қоңырау шалған тұрғынның жалған айтқан анықталды. 39 жастағы жігіт коронавирус инфекциясы бойынша деректерге арналған бірыңғай телефонға хабарласқан. Сөйтіп Таиландтан келгелі өзінің тұмауратып жүргенін жеткізеді. Оның үйіне бірден дәрігерлер тобы барған. Алайда ол адамның бойынан ешқандай жұқпалы дерт белгілері байқалмаған және ол Қазақстан аумағынан да шықпаған. Тек ішімдікке тойып алғаны белгілі болды. Осылайша апталдай азамат қазіргі қауырт жағдайда қарбалас қызметте жүрген мамандарды бостан бос әбігерге салған. Полиция учаскелік инспекторлармен тексеру жүргізіліп, өтірік жалған ақпарат берген анықталып, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 378 бабының 1-ші бөлігіне сәйкес әкімшілік хаттама толтырылып, оған 30 айлық мезгілдік көрсеткіште айыппұл салынды. Коронавирус пандемиясына қатысты ресми ақпарат тарату үшін елімізде бірнеше мобильді қосымша мен сайттар іске қосылды. Мәселен, індет туралы соңғы мәліметті коронавирус 2020 сайтынан алуға болады. Сондай ақ денсаулық сақтау министрлігі Telegram-бот әзірледі. Бүгінде оған 17 мың адам тіркелген. Ол арқылы коронавирустан қорғану жолдарын білуге мүмкіндік бар. Бұдан бөлек денсаулық сақтау министрлігі мен Семей медициналық университеті бірігіп, індеттің алғашқы белгілерін анықтайтын анкета жасады. Яғни өз денсаулығына күмәнданған кез келген адам анонимді түрде онлайн сауалнамадан өтуіне болады. Нәтижесі бойынша не істеу керектігі туралы нұсқау да беріледі. Сонымен қатар интернетте коронавирусты жұқтырған адамдармен тікелей байланыста болғандардың мекен жайын көрсететін карта іске қосылды. Коронавирус деген тек қана адамнан адамға емес, адамнан ұстаған мысалға телефон арқылы, лифтің кнопкасы болсын, подъездің мысалға баспалдағы болсын, сол арқылы жұғады. Әр мысалға ағаш болсын, цемент болсын, мысалға 2 сағаттан мысалға 24 сағатқа дейін сол жерде қала береді. Біздің ең негізгі мақсатымыз сол картаны қосқан арқылы, егер сол үйде контактный белгіленген болса, сол егер үйге баратын болсаңыз, сіз кішкене байқауға жетсіз. Ол нүктелер, егер сол кісі 14 күннен кейін карантин бітетін болса, ол нүкте жойылып кетеді. Қазақстандықтар отандық эстрада жұлдыздарының өнерін тікелей эфирде тамашалауда. Мәселен, 26 наурыз күні кешкі уақытта Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева өнер көрсетті. Көктем қандай шырайлы шұғылалы. Трансляция YouTube-та, сондай-ақ Facebook және Instagram парақшаларында жасалды. Карантиндегі жұлдыз жобасын Қазақтелеком мен Мәдениет және спорт министрлігі бірлесе іске асыруда. Лайф режиміндегі көңілді кешті бұған дейін жұбаны Жексенұлы мен Жеңіс Сейдоллаұлы өткізген болатын. Төтенше жағдайға байланысты қазір осындай бірнеше онлайн жоба жасалған. Яғни мұндай концерттер әлі де өз жалғасын таба бермек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Twitter-дегі парақшасында карантин кезінде халықтың еңсесін көтеру мақсатында онлайн концерт берген Роза Рымбаева мен өзге де өнер иелеріне алғысын айтты. Әрі бұл әлем елдеріне үлгі боларлық дүние екенін жеткізді.
Коронавирус пандемиясы жылдам өршіп барады. Соңғы екі күнде вирус 100 мың адамға жұқты. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры мәлімдеді. Тедрос Гебрейесустың айтуынша, әлем елдері қатаң шаралар қабылдамаса, миллиондаған адам осы қауіпті кеселдің құрбаны болар еді. Халықаралық ұйымның дерегінше, COVID-19 465 мың адамнан анықталып, 21 мыңы көз жұмды. Ал америкалық Джонс Хопкинс университетінің ақпарына сүйенсек, ақшта коронавирусты 85 мың адам жұқты. Қытайда инфекция 81 мың тұрғыннан анықталған. Италияда науқастар саны 80 мыңға, Испанияда 57 мыңға, Германияда 43 мыңға жетті. Ал Түркияда соңғы бір тәулікте вирус 1196 адамнан анықталып, оны жұқтырғандардың жалпы саны 3 мыңнан асты. Ресейде 900-ге жуық тұрғын дертке шалдыққан. Құрама Штаттарда коронавирусты жұқтырғандар саны Қытайдан асып кетті. Ақ үй басшысы Дональд Трамптың айтуынша науқастар санының күрт өсуі тұрғындарды жаппай тестілеу нәтижесімен байланысты. Қазір COVID-19 елдің барлық штатында анықталып, қайтыс болғандар саны 1 мыңнан асты. Нью-Йорктің өзінде науқастар саны 30 мыңға жетіп отыр. Эпидемия салдарынан ақшта жұмыссыздар саны артып, Сенат ел экономикасын қолдау үшін 2 триллион доллар бөлу туралы заң жобасын қабылдады. Еуропадағы жағдай оңалмай тұр. Соңғы тәулікте Италияда қауіпті вирус саны 712 адам көз жұмып, құрбандар саны 8 мыңнан асты. Тағы 4 мың астам тұрғыннан инфекция анықталды. Науқастар саны Францияда да артып отыр. Елде COVID-19 29 мыңнан астам адамнан анықталып, 1700-ге жуығы қайтыс болды. 5 мың тұрғын дертінен айығып, ауруханадан шығарылған. Қазір кәрі құрлықтың оңтүстігінде жағдай аса ауыр. Соңғы тәулікте Испанияда тағы 738 адам қайтыс болып, вирустан көз жұмғандардың жалпы саны 4 мыңнан асты. Жаңа ғана келіп түскен ақпарға сәйкес, Қазақстанда коронавирусы жалпы 124 адам жұқтырды. Соңғы 3 дерек Атырау облысында анықталып отыр. Бұған дейін бұл өңірде коронавирус дерегі болмаған еді. Атырауда балалар алаңы мен демалыс орындарына 4 тоннадан астам дезинфекциялық ертінді шашылды. Жергілікті биліктің ұйымдастыруымен басталған шараға әскери бөлімнің 100-ден аса маманы арнайы техникасымен тартылған. Олар облыс орталығындағы Жеңіс саябағы шағын гүлзарлар мен балалардың ойын алаңқайларын зарарсыздандырды. Шара күн сайын жүргізілетін болады. Біздің қолданып жатқанымыз хлор ретіндісі, ол қауіпсіз микробтарды жойғанымен қоршаған ортаға адам ағзасына зиян келтірмейді. Жергілікті әкімдік күніне 10 нысан белгілеп береді. Біз оларды зарарсыздандыратын боламыз. Маңғыстаулық тәртіп сақшылары сауапты іске жұмылды. Ақтау қалалық полиция басқармасы мен Мұнайлы аудандық полиция бөлімінің жеке құрама облыстық қан орталығына қан тапсырып жатыр. Соңғы 2 тәулікте 100-ге жуық адамнан қан алынған. Полицейлер алдымен медициналық тексеруден өтіп барып, донор креслосына жайғасуда. Айта кетейік, Маңғыстау өңірінде қан тапшы. Өзекті мәселе ірі жол көлік оқиғасы, не болмаса техногендік апат болған жағдайда жиі көтеріледі. Осы орайда қан орталығының басшылығы облыс тұрғындарына үнемі үндеу жариялап келеді. Басшы құраммен келісе отырып, жеке құраммен қан тапсыруды дұрыс болады деп шештік. Өзіміздің 70 қызметкерімізбен барып, қан орталығында қан тапсырдық. Штат бойынша енді 210 адам қазір күшейтілген тәртіпте қызмет атқарып жатқандықтан, сменнен шыққан қызметкерлер барып қан тапсырды. Жамбыл облысында сауда орындары мен қоймаларда 60 мың тоннаға жуық азық-түлік қоры бар. Бұл өңір халқын 1,5 ай бойы үздіксіз қамтамасыз етуге жеткілікті. Облыста азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында тамақ өндіретін кәсіпорындардың тізімі жасалып, мониторинг жүргізілуде. Қазір аймақта 40 ірі өндіріс орны жұмыс істеп тұр. Олар жергілікті тауар мен ішкі нарықты ғана емес, өзге өңірлерді де қамтамасыз етіп отыр. Мәселен, бір ғана құс етін шығаратын фабрика жыл басынан бері 1100 тонна өнім өндірген. Қазір ай сайын Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларына 40 тонна ет жөнелтеді. Жалпы облыста тамақ өндіретін кәсіпорындар 2 айда 4,9 миллиард теңгенің өнімін шығарды. Төтенше жағдайларға байланысты облысымыздағы азық-түлік өндіретін кәсіпорындар тұрақты режимде жұмыс істеп жатыр. Облысымыз мынау нан, сүт, ет өнімдерімен ішкі нарықты біз толық 100%-ге қамтамасыз етеді. Күріш, жаңа жарма өнімдерін еліміздің басқа өңірлерінен де алып отырмыз. Қоймадағы азық-түліктерге қарамастан кәсіпорындар күнде өздерінің өнімдерін өткізіп, өндіріп,
мынау дүкөндөргө жаңагы сауда орталыктарына күндөлүктө жөнөлтүп отур. Бизде мынау азык-түлүк тапшылыгы байкалып отурган жок. Түркістан облысында әкімдік жанынан құрылған Түркістан әлеуметтік даму корпоративтік қорына қаражат жинау жарияланады. Бұл қаржы індетке қарсы күресте халықтың әлеуметтік осал топтарына көмек көрсетуге мұқтаж жандарға қорғаныс заттары мен медициналық маскалар және антисептикалық құралдарды сатып алуға жұмсалады. Сондай-ақ азық-түлік пен қажетті тауарларды алуға бағытталады. Ең алдымен соғыс ардагерлері, қарт адамдар, көпбалалы отбасылар, жалғызбасты аналар мен мүмкіндігі шектеулі адамдар көмек алады. Сонымен қатар осы қаражат есебінен балалар үйлері мен ауруханаларға көмек көрсетіледі. Қамқорлық кеңесінің құрамына қосылып отырып, осы жұмысты біз бірге қолға алып отырмыз. Мұндағы мақсатымыз енді осы өңір бойынша барлық демеушілерге, кәсіпкерлерге, кәсіпорындарға үндеу жасау арқылы бастама көтеру және тиісті осы айтылған саладағы азаматтарға, жаңа отбасыларға көмекке мұқтаж отбасыларға қажетті осы азық-түлік және медициналық қажетті құрал-жабдықтарды қамту болып табылады. Бастарынаның түскі жаңалықтары осымен тамам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.